Леди Босс, жеке балабақшалардың үздік менгерушілер мен құрылтайшыларына құрмет көрсетуді көздеген байқау. Шара президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның 20 жылдығына орай ұйымдастырылды. Байқаудың өтуіне Бойтұмар ханым қоғамдық бірлестігі мен мектепке дейінгі ұйымдардың қазақстандық қауымдастығы облыстық филиалы ұйытқы болды. Соңғы кездері аймағымызда балабақшаға деген сұранысты мемлекеттік мектепке дейінгі мекемелермен қоса жеке тәлім орындарда қанағаттандырып отыр. Облыс орталығында 205 балабақша бар. Сол жеке бөбекжайлардағы тәрбиенің жүргізілу барысы қандай? Меңгерушілер мен құрылтайшылардың басқарушылық қабілеттері мен шығармашылық әлеуеттері қаншалықты? Осы сауалдардың жауабын білу мақсатында тұңғыш рет ұйымдастырылған байқау мазмұнды әрі қызықты өтті. Қыздарымыздың бойындағы жақсы қасиеттерін, олардың маман ретінде біздің қазақ ұрпағымызға беріп атқан тәрбиесін, білімін көрейік, осы мықты қыздарымызды марапаттайық, олар мына көпшілікке үлгі болсын деген оймен жиналып жатырмыз. Жеке балабақшылар арасынан іріктеліп алынған 10 қатысушы байқауға үлкен әзірлікпен келген. Олар кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерген, бала тәрбиесінің бағбанына айналған, отбасының ұйытқысы бола білген нәзік жандар. Байқау шарты бойынша қатысушыларға таныстыру, өз өнерін көрсету, сұраққа жауап беру, әдемі киім үлгісімен сән көрсету кезеңдерінен өту талабы қойылды. Керемет кеш өтіп жатыр рухани жаңғыру аясында Рахима Қаржаубаеваның ұйымдастыруымен Леди Босс бұл жеке балабақшалар арасындағы меңгерушілердің құрылтайшылардың өзара бірлесіп жұмыс жасауын көрсету. Яғни бұндай іс-шаралар көбіне көрсетілсе, өз өнерімізді көрсетіп, әр таңда осылай іс-шаралар ұйымдастырыла берсе деп. Біздің ойымыз және мақсатымыз осы тұрғындарға балабақшаларды, жеке балабақшалардың құрылтайшыларымен таныстыру. Қазіргі таңда қаламызда 205 жекеменшік балабақша бар. Соның ішінен іріктеуді өткізіп, бұл іс-шараға 10 құрылтайшылар қатысуда. Шара соңында барлық қатысушылар қала әкімінің алғыс хаты және Леди Босс ескерткіш сыйлығымен марапатталды. Сайыста сан қырымен танылған іскер басшыларға түрлі аталымдар бойынша мадақтамалар да берілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, байқауды дәстүрлі әрі республикалық дәрежеде өткізу жоспарлануда. Шолпан Исабекова, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.